Үшінші мәртебе бұл ихсан. Ол жалғыз рүкіннен тұрады. Осы рүкіннің астында не айбадатул мушахада, яғни Аллахты көріп тұрғаныңдай ғибадат етуің, не айбадатул мурақаба, яғни Аллах сені көріп тұр деген сезіммен ғибадат етуің, құлшылық етуің болады. Біріншісі айбадатул мушахада, яғни Аллахты көріп тұрғаныңдай құлшылық етуің, бұл пайғамбарлар мен елшілердің Аллахтың оларға сәлемі болсын ғибадаты болатын. Яғни олардағы құлшылық ғибадат Аллахтың алдындағы нәрсеге рағба, яғни сауап күтумен, ұмтылыспен, соны қалаумен, және соны сағынумен, және соны жақсы көрумен болған. Яғни бұл ғибадаттағы, бұл ғибадаттың негізіндегі ең басты итермелейтін нәрсе бұл Аллахтың алдындағы нәрсеге сый сауапқа деген құштарлық, соны сағыну және соны жақсы көру. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям табандары ісіп кеткенше намазда, ғибадатта тұратын. Және Айша анамыз одан Аллах сенің өткен күнәларыңды және болашақтағы күнәларыңды кешіріп қоймады ма деген кезде мен шүкір етуші құлдардан болмайын ба деп айтатын. Ал егер сен осы мәртебеге жете алмайтын болсаң, сен бәрібір міндетті түрде екінші мәртебеден шықпауың керек. Яғни екінші мәртебеден төмен түспеуің керек. Яғни сен оны көрмесең де, ол сені көріп тұрғанын білуің керек. Яғни бұл Аллахтан қорқудың, жазадан қорқудың ғибадаты. Және бұл ғибадат ибадатул мурақаба. Яғни бақылау астындағының ғибадаты деп айтылады. Мұсылман адам міне осы ғибадаттан шықпайды. Яғни ол бірінші, яғни ғибадатул мушахада деңгейіне, пайғамбарлардың ғибадат жасау деңгейіне жете алмаса да, ол міндетті түрде осы деңгейде қалу керек. Ғибадатул мурақаба. Сен оны көрмесең де, көре алмасаң да, ол сені көріп тұр. Яғни Аллах сені көріп тұр деген сезіммен ғибадат ету. Исламның, иманның және ихсанның рукндеріне дәлел не? Бұған дәлел Джибрил алейхиссаламның хадисі. Джибрил алейхиссалам пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам ғалымның кейпінде келді ме, немесе білім үйренушінің кейпінде келді ме? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны муаллим, яғни сендерге дінді үйрету үшін келді деп сипаттады. Бірақ ол мутааллимнің, яғни дінді үйренушінің кейпінде келді. Не үшін? Өйткені Джибрил алейхиссаламның бойында білім талап етушінің іздері, сипаттары айқын көрінді. Яғни оның киімі білім талап етушінің киіміндей. Ода ешқандай артық кетушілік жоқ еді. Және салғырттық жоқ еді. Тап-таза болатын. Бірақ сонымен қоса бір адамды бір мақтаныш рет көрсететіндей шухра киімі болған жоқ. Ол аяғын созып отырған жоқ мұғалімге қарай. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға қарай әдептілікпен отырды оның алдында. Дізелерін жинап, дізелеріне қолын қойып. Ол әдепті күйде, білім талап етушіне отыруға тиісті болған күйде отырды. Ол телефонмен ойнап отырмады. Сендерден біреуің айтуы мүмкін, енді ол кезде телефон болмады ғой деп. Иә, телефон болмады, бірақ ол басқа нәрсемен ойнап отырған жоқ. Ол бүкіл әдеппен келіп отырды. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға өте жақын келіп отырды. Кейбір адамдар
Bilim meclisine kelse, o sol meclisin en sonunda oturadı. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға жақын отырды. Өйткені оны есту үшін, оны түсіну үшін, оны бүкіл ынтасымен тыңдады. Сұрақтар мен оның сөзін бөлмеді. Яғни ол сұрақтарды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің жауабын, сөзін аяқтап болғаннан кейін ғана қойды. Демек, білім талап етушінің Bilim talap etip jatkan kezindegi adebi öte maŋızdı bolıp tabıladı. Şın mänisinde ol mutaallim bolıp keldi. Yani ol bilim üyrenüşi keyipinde keldi. Bırak onun boyunda bilim talap etuşini körkemdetetin sipattar aykın körüngen kezde ol Muallim, yani bilim üretuşinin kiyipin aldı. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu muallim, yani senderge bilim üretuşin keldi deyip sipattadı. Sonduktan da bilim talap etuşinin moynında ol ötüge tiyis altı türlü kukuğu var. Birinciden özinin nepsinin kukuğu. Екіншісі, өзінің шейхінің, мұғалімінің, ұстазының құқығы. Үшіншісі, сол ол білім алып жатқан жердің, мекеннің құқығы. Содан кейін оның бірге оқитын жанындағы жолдастарының өзі сияқты білім талап етушілердің құқығы. Содан кейін ол содан білім алып жатқан кітаптың құқығы және ол үйреніп жатқан білімнің құқығы. Міне білім талап етуші адам осы алты құқықтардың барлығын толығымен беруге тырысу керек. Өтеуге тырысу керек. Олардың барлығын орындау керек. Аллах бұл туралы жақсырақ біледі.